ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Мағынасы: Раббымыз, жұбайларымызды және ұрпақтарымызды көзіміздің қуанышы ет, әрі бізді тақуалардың алды ете көр. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Мағынасы: Раббымыз, жұбайларымызды және ұрпақтарымызды көзіміздің қуанышы ет, әрі бізді тақуалардың алды ете көр. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Мағынасы: Раббымыз, жұбайларымызды және ұрпақтарымызды көзіміздің қуанышы ет, әрі бізді тақуалардың алды ете көр. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Мағынасы: Раббымыз, жұбайларымызды және ұрпақтарымызды көзіміздің қуанышы ет, әрі бізді тақуалардың алды ете көр.